Бейсенбі күні Германияның үш әуежайында қауіпсіздік қызметкерлерінің ереуіліне байланысты жүздеген рейстің уақыты кейінге шегерілген. Соңғы дерек бойынша Дюссельдорф әуежайында 350, Кёльн Бонда 130-дан астам, ал Штутгартта 500 шақты рейс тоқтаған. Ереуілшілер жалақыларын көбейтуді талап етіп отыр. Бұған дейін осыған ұқсас акциялар Берлин әуежайында да болған. Жұмысшылар ереуілі 11 қаңтарға дейін жалғасады. Ереуілге байланысты жолаушыларға әуежайға ертерек келуге, рейстер жайлы ақпаратты алдын ала біліп отыруға кеңес берілген.